Қайырлы күн, массагет кезет оқырмандары және біздің ағылшын тілін сүйер қауым. Біз бүгінгі сабағымызда осыдан бірер сабақ бұрын бастаған модаль жетістіктерін жалғастыратын боламыз. Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз must және have to. Бұл екеуі өткен сабақты өткен can, could, be able to сынды модаль жетістіктерін бірі болып табылады және бұны біз әдеттегідей жиі қолданатын модаль жетістіктерге жатсамыз. Ендіше кішкене тоқтала кетсек, бұл екі жетістік, модаль жетістік көбіне адамның немесе белгілі бір әрекетті жасаушы тұлғаның қимыл әрекетті жасауға міндетті екенін, яғни белгілі бір әрекет жасауға міндетті екенін білдіреді. Ал ол екеуінің айырмашылығы бұл жерде пайыз өлшемімен көрсетіп беруімізге болады. Мысалы, have to-ді біз дерлік 100%-ға есептесек келеді. Ал must белгілі бір деңгейде 70-80%-дық мөлшерде міндетті көрсетеді. Яғни сіз белгілі бір әрекет жасау керек болсаңыз, соның 100%-ға қатаң тәртіпте жасау керек екенін білдірген кезде біз have to-ді қолданамыз. Ал оның оншалықты міндеттілігін көрсетпейтін кезде біз must. Дегенмен екеуінің ұғымы, мағынасы, сөйлемдегі қызметі бірдей. Ал мысал келтіре кетсек, because I have only paid for it. Thank you. I must go to courses because I've already paid for it. Яғни мен қосымша сабаққа баруға тиіспін. Себебі мен ол сабаққа әлдеқашан төлеп қойғанмын дейді. Ендіше бұл жерде не үшін біз must қолдандық? Неге have to-міз? Себебі ол өзіне міндетті екенін көрсетіп тұр және оның себебін де айтып отыр. Дегенмен бұл бұған бару тиіс болғанымен оның бару-бармауын өзі ғана шешеді. Яғни өзіне ғана міндеттелген жүктеу болып тұр, әрекет болып. Содан біз must қолданық. I must go to the courses because I've already paid for it. Ендіше have to-ға өрсетін болсақ. I don't have to buy it because it includes the terms and conditions. I don't have to avoid it because it includes the terms and conditions of school. Яғни мен бұл жерде нақты не әрекет екенін көрсетпей тұр, біз оны есімдікпен ауыстырдық. Мен оған мойынсұнуға, яғни одан бұрылып кетпеуге тиістімін дейді, міндеттімін. Себебі бұл қағида мектептің ережесінде жазылған. Ендіше бұл жерде біз не үшін have to-ды қолдандық? Себебі біз бұны істеуге міндеттіміз. Себебі сіз мұнда мектепте немесе университетте оқисыз, сіз сол жерде оқығаннан кейін ол жердің ережесіне, қағидасына бағынуға тиіссіз. Ол 100%-дық міндет болғаннан кейін сіз have to-ды қолданасыз.
Мінекі айырмашылық бұл жерде must және have to. Одан басқа кейбір жерлерде альтернативті міндеттерменен бұл жерде мағынасына қарай біршама өзгеріп кетуі мүмкін. Ол кезде біз must пен have to қалай жаратамыз, оған да тоқтала кетсек. Мысалы, have to-ды қолданған кезімізде біз алдымен өзіміздің ойымызша міндеттейміз. Жаңағы бірінші, екінші мысалдардың аудармасынан сіздер байқаған боласыздар. Must қолданған кезде біз адамның өзіне өзі жүктеген міндетін айтады. Яғни, ол өзіне айтады, міндеттімін дегенмен оны белгілі бір басқа себептермен оны жасамай қоюына да болады. Оған ешқандай шектеу жоқ. Сол кезде біз must қолданамыз, яғни ол жерде тікелей адамның өзінің міндеті. Ал have to-де ол белгілі бір дерекпен, яғни бір фактыны келтіріп тұрып жасалып айтуға міндетті болады. Сосын жаңағы айтылғандай заңдар, ережелерге қатысты біз жасауымыз міндетті дегенді біз сол have to-мен қолданамыз. Ал I must write. Because I haven't kept in touch with him for a long time. Here we go. I must write to Nurbulat because I haven't kept in touch with him for a long time. Яғни мен Нурбулатқа жазуым керек, яғни хабарлама беруім керек, хабарласуым керек деген сияқты интернет арқылы. Себебі мен онымен байланыста болмағаныма көп уақыт болды дейді. Яғни ол осындай себептен өзінің соған жазуға міндетті екенін көрсетіп отыр. Содан біз must қолдандық. Яғни бұл міндеттелген, жүктелген әрекет бір ғана кісіге тиесілі. Және ол оны өзіне өзі беріп отыр. Содан біз must қолдандық. Ал have to қолдансақ, яғни have to. For has not very good eye. Not very good eye. So she had to wear glasses. Nick, this have to hold on. No. Фариза has not very good eye, so she had to wear glasses. Фаризаның көзі жақсы көрмейді, яғни кішкене бір несі ақаулығы бар дегендей мағынада келтіріп тұр. So she had to wear glasses. Сондықтан ол көзілдірік тағуға тиіс. Яғни бұл жерде белгілі бір нақты деректі фактыны айтып отырып, содан кейін біз have to-ды қолдандық. Яғни мұнда сіз жасалу міндетті екенін сіз 100%-ға көрсетіп отырсыз. Осындай мысалдар. Ендеше бұл must пен have to-дің тағы бір-екі күрделі жағдайлар болады. Ол сөйлем құраған кезде және оған қосымша етістікті қолданған кезде. Сол кезде біз қалай қолданамыз? Сіздер бұл есіктерді модаль есіктер, яғни қосымша есіктердің бір түрі ретінде қараған кезде оған қосымша есіктің қажеті жоқ деп ойлайтын шығарсыз.
дегенмен біз do is деген қолданамыз. Яғни do I have to go, do I must to do something деген сияқты кезде біз етістің сөйлемінің сұраулары ауысқан кезде алдына өткіземіз. Сосын оның өткен шақтағысы көбіне дейтпен қолданылуы мүмкін. Дегенмен бұның негативті шақтағы формасы бізде екі түрлі болады. Яғни біз must-қа must-ын деп жалғаймыз. Яғни must just not. I'll have to what? Біз қасына қосымша етістікпен жалғайтын боламыз. Do not have to. Негативті формадағы сіздер бұл қосымша етістіктің болымсыз түрімен сіздер әлдеқашан танысыздар. Осы екі түрде ғана біз болымсыз түрін жасай аламыз. Содан кейін біз осы жақта екеуін сәйкесінше қолдану кезінде қазіргі жастардың арасында кеңінен танымал ол must. Себебі have to ол біршама күрделі сияқты көрінеді. Содан қазіргі жастар must қолдануға үйреніп кеткен. Яғни I must to go to the school tomorrow, or I must play with my friends, сол сияқты must қолданады. Ол have to ол мейлінше қолдану азайып кеткен. Ол көбіне ғылыми зерттеу жұмыстарында немесе эссеистикалық стилде жалпы тек қана ресми іс қағаздарда көбіне қолданылады. Ал ауызша құрылымда must қолданып жүр. Ендеше тағы да бір түсіндіре кететін жағдай ол have to құрылымына параллелистігіне байланысты. Мысалы біз have to құрылымын қолданған кезде оған біз got деген етістіктің үшінші жақтағы формасын қосып жіберуімізге болады. Сонда have got to деген құрылымға ие боламыз. Дегенмен біз сіздерге белгілі болса, біз өткен сабақта біз мынау құрылымды, яғни present perfect шағын өткен болатынбыз. Бірақ present perfect шағының бұл жерде ешқандай ықпалы жоқ, себебі біз тура осы құрылымды модальді естігі ретінде қолданған кезде ол аяқталған сәйкет болмайды. Яғни present perfect-тің құрылымына ие болмайды. Мысал келтірсек, I have to work tomorrow. Дегенімізде мына есімді құрылымға келтірсе екенше, I have, sorry, there will be got, I have got to work tomorrow. Мінекей, құрылым have got дегенмен сөйлемді былай ауыстырып аударатын болса қазақша, мен ертең жұмыс істеуге тиістімін, яғни жұмыс істеуге міндеттімін деген сияқты аударылады. Ал I have got to work tomorrow тура сол мағынамен аударылады, тек қана қосқанымыз have got. Арасында бұл екі құрылымды да қолдана беруге болады, екеуі де қате емес деп есептелінеді. Дегенмен have got-тағы got естігін жалғап сөйлемді барынша күрделендірмеудің жағдайын жасаған стептес I have to work tomorrow дегенді көбіне ағылшын тілде болған қолданып жүр. Негізі have got to work бұл баяғыдан келе жатқан құрылым. Яғни осы модалистіктердің қалыптасуы, жалпы грамматикалық құрылымдарының тұрақталуы кезінде have got to work құрылымы қолданылған. Содан кейін оны қысқарту мақсатында got етістігі алынып тасталды. Яғни have to ғана қалды. Дегенмен біз екеуінде қатеге жатқызбаймыз. Ең бастысы шатаспау керек.
екеуде дұрыс жауап. Have to work, have got to work. Бүгінге осы, біздің бүгінгі модаль етістіктеріміздің must және have to туралы бір шама ақпарат алдыңыздар. Осыған орай тест сұрақтары болады, соған дайындалып, өз біліміңізді бізбен бірге арттыра беріңіздер. Қош, сау болыңыздар.